Міне осындай өрелі мақсатты өміршең ету үшін президент өз құзырындағы бірқатар құзыретті парламент пен үкіметке бөліп беруге бел шешкен. Бірақ өте тыңғылықты тындырылуы керек бұл іс. Елбасы және жұмыс тобы азаматтардан келген ұсыныстарды жүйелеп жіліктеген соң депутаттардың алдына барып конституцияның 23 бабына өзгеріс енгізетінін жеткізді. Парламент палаталарының бірлескен отырысындағы мемлекет басшысының сөйлеген сөзін жеті күн ұжымы жіті тыңдады. Конституциялық реформаның мән маңызын Нұрсұлтан Назарбаев депутаттарға айтып берді. Қазақстан саяси жаңғыртудың жаңа сатысына аяқ басты. Қиын-қыстау кезеңде кез келген қатерге жауап беруге дайын болған абзал. Конституциялық реформа соның қамы, әрі заман талабы. Бұл үрдіс технологиялық жаңғыруымен тұспа-тұс келіп отыр. Және бір күнде туындаған жоқ. Қазақстан елеулі өзгерістерге кезең-кезеңімен көшпек. Ол ел дамуының жүйелі әрі заңды сатысы. Саяси жаңғырудың технологиялық жаңғырумен қатар қолға алынуы айрықша маңызды. Олар бірін-бірі күшейте, толықтыра түсуі қажет. Конституциялық бес саладан тұратын ұлт жоспарымен және жақында жарияланған үшінші жаңғырумен қатар жүзеге асырылу керек. Бір-бірімен жалғасып жатады. Менің жолдауымда айтылған жаңа міндеттер заң шығарушы атқарушы органдарға ерекше жауапкершілік артады. Жаңа жаһандық жағдайда мемлекеттің стратегиялық бағдары өзгермейді. Біздің межеміз даму көшінің басындағы 30 елдің қатарында болу. Негізгі мақсат сол. Саяси және технологиялық жаңғырудың басты мақсаты да осы. Озық 30 елдің қатарына ену негізгі стратегиялық бағдар. Ол үшін 5%-ық экономикалық өсім мен ғылыми-техникалық прогресс жасау керек. Жақын жылдардағы меже осындай. Оған Қазақстанның мүмкіндігі жетеді. Президенттің айтуынша осы жылдардың ішінде елімізде жоғары кәсіби мамандар қалыптасты. Олар ел мүддесіне лайық шешім қабылдап, үмітті ақтай аларына сенімді. Бастысы билікті тиімді пайдалану. Теперь Казахстан с принятием этих поправок открывает совершенно новую страницу политического календаря 21 века. Во-первых, новый закон значительно усиливает роль парламента в государственных делах, в том числе при формировании правительства. Теперь будет записано, что парламент является законодательной властью. Раньше формулировка была «осуществляет законодательные функции», то есть более четко. Парламент – это законодательная власть. Во-вторых, повышается самостоятельность правительства, которому передаются полномочия по непосредственному управлению экономикой. В-третьих, модернизация конституционной основы правоохранительной судебной системы. Біздің ел саяси реформаларға дайын, оны ашық және жариялы түрде өткен қоғамдық талқылау көрсетті. Басым бағыт бойынша көптің ойы бір жерден шықты, алайда президент пікір талас тудырған тұстарға тағы бір мәрте тоқталды. 26-шы бап өзгеріссіз қалатыны белгілі, дегенмен алдағы уақытта бұл мәселе ел арасында кеңінен түсіндірілуі тиіс. Конституция болғаннан кейін бұл жағдайда жалпы елдің пікірісі бір болу керек, консенсус болу керек. Соны ескере отырып, кез келген саяси шешім, әсіресе конституция қатысы елді біріктіре түсетін, ынтымағымызды арттырып, ортақ мақсаттарға жұмылдыратын шешім болу керек. Когда говорим каждый, там было, остается граждане Казахстана, здесь каждый, все юридические сообщества поддержало, потому что это обеспечивает стабильность поступления инвестиций в нашу страну, доверие наших инвесторов и казахстанцев. Но нам не надо торопиться, надо поработать, должен быть консенсус в этом вопросе, разъяснять надо. Все равно мы к этому придем, даже по земле, потому что земля без хозяина – это ничья земля. Она потеряет свою способность выращивать продукцию сельскохозяйственную, и когда-нибудь мы должны понять. Бұл өзгерістерді парламентте қарау үшін арнайы заң жобасы әзірленді. Онда президенттің 35 өкілеттігін парламент пен үкіметке беру жайында жазылған. Айта кету керек, ол құзыреттер экономика, қаржы, мемлекеттік жекеменшікті басқарумен сондай-ақ әкімшілік аумақтық мәселелерді шешумен байланысты. Предлагаемые поправки в Конституцию направлены на усиление. Ұсынылған конституциялық өзгертулер президенттік басқару формасын сақтай отырып, парламенттің рөлін арттыруға, үкіметтің дербестігі мен жауапкершілігін күшейтуге бағытталған. Ұсыныстар билік тармақтары арасындағы теңгерімді сақтауға және мемлекеттік институттар жұмысының тиімділігін арттыруға ықпал етеді. Бұл стратегиялық мақсаттарды жүзеге асыру үшін қажет.
Ең бастысы, Қазақстанда президенттік институт сақталады. Мемлекет басшысы билік тармақтары арасындағы қарым-қатынасқа келгенде төбе би болып төрелік айтады. Конституцияны қорғау сыртқы және ішкі саясат. Қауіпсіздік пен қорғаныс мәселелерін нығайтуда елбасы құзырында қала бермек. Наш путь демократического развития общества. Я всегда подчеркивал, когда нам говорили, что у нас маловато демократии. Демократия – это не начало пути, а это конец пути, цель наша. Другие государства шли столетиями к тому, что она есть. Еще неизвестно, как это все потом скажется, та демократизация, которая есть. Мы идем постепенно, двигаемся, то есть вот это есть один из этапов демократизации общества. При этом Казахстан был и есть, и будет независимым, унитарным и целостным государством. Такова воля народа. Осылайша еліміз жаһандық қатерлерге жан-жақты төтеп бермек. Төптеп келгенде елеулі өзгерістердің барлығы ел игілігі үшін. Дархан Абдуахит, Мұхтар Ыбырайым, Жұмағали Біргебаев. Жеті күн президент телерадио кешенінің көмегімен. Елбасы ұсынылған конституциялық өзгерістерді 5 бөлік бойынша құрылымдады. Біріншіден парламенттің мемлекеттік істердегі, соның ішінде үкіметті жасақтаудағы рөлі артады. Екіншіден үкіметтің дербестігі қалыптасады, яғни экономиканы тікелей басқарады. Үшіншіден құқық қорғау мен сот жүйесінің конституциялық негізі жаңғыртылады. Төртіншіден конституциялық бақылау жүйесі нығаяды. Бесіншіден тәуелсіздіктің бір тұтастылықтың, аумақтық тұтастық пен басқару нысанының өзгермейтініне берілетін кепілдік күшейеді. 90 ойдың тобықтай түйіні осы.